Натурал сандарды қосу және азайту тақырыбындағы сабағымызды бастайық. Натурал сандарды қосу бірінші бөлімі. Натурал сандарды қосуда натурал сандар бірлік разрядтан бастап, разрядтары бойынша қосылады. Натурал сандарды қосу әріптермен мына түрде жазылады. Яғни А мен Б-ны қоссақ, ол қосынды болып айтылады. А мен Б жеке-жеке олар қосылғыштар деп аталады. Осын көп оқушылар көп білмей жатады. Қарасаң, қарапайым тақырып, бірақ осы ертең анықтамада қосылғыш берсе, сол қосылғыш деген не екенін ұқпай жататын оқушылар бар, сондықтан мына жерде ерекше жазып қойсаңыздар болады. Түсін ауыстырып алайын мен. Мына нәрседен көп жатысады. Шыққан С деген, яғни А мен Б-ны қосқан кезде қандай да бір С деген сан шығады. А, Б сандарын қосқанда, мысалы 5 пен 7-ні қоссақ, бізде тең 12, иә? 5 пен 7-нің аты қосылғыштар, 5 пен 7-нің қосындысы ол қосынды деп аталады. Шыққан 12 саны қосындының мәні. Енді мұндағы С үлкен адан дейді, яғни 12 үлкен 5-тен деген сөз, мысалы 12 үлкен 7-тен, яғни қосындының мәні қосылғыштардан үлкен деген сөз. Мұнда мынау разрядтар бойынша, яғни бірліктерден бастап қосылады, керісінше қарай, иә? Соңынан бастап қосамыз, бірліктер мен бірліктер, ондықтар, жүздіктер, мыңдықтар, он мыңдықтар, соны кете береді. Енді бұл сіздерге бастауыштан таныс. Келесі есептерге кетті, келесі азайтуға кеттік. Келесі натурал сандарды азайту бөлімі. Қосындының мәні мен қосылғыштардың бірі белгілі болғанда екінші қосылғышты табу азайту амалы деп аталады. Натурал сандарды азайту, натурал сандарды қосу тәрізді разрядтар бойынша орындалады. Яғни мысалға қарайық, үшінші мысал. Бірліктен бірлік азайтылады, бірлік ондықтан ондық. Жетпесе көршісінен алатынын білеміз, иә, үстіне белгілеп қоямыз. Яғни ондықтың астына ондық, жүздіктің астына жүздік, он мыңдыққа он мыңдық жазылады, иә. Натурал сандарды азайту мына түрде жазылады. Яғни А азайту Б, бұл айырма. Айырма деп аталады екен. А не істелейін деп жатыр? Азайғыш оның аты. Б не істеп тұр? Азайтып тұр мынаны. Оның аты азайтқыш. Тең шыққан С, бұл айырманың мәні. А үлкен Б-дан дейді, немесе А тең Б болуы мүмкін. Кеттік ары қарай, есептер шығару барысында қосымша біліміміз толығатын болады. Разрядтары бойынша жіктелген санды табыңдар деген, бұл қиын емес, біреуін көрсете салайын, қалғанын өздеріңіз аяқтайсыздар, мен үшінші есепке қарастырайын. 20,000 қосылған 8,000 қосылған 600 қосылған 3 дейді. Яғни 20,000-ға 8,000-ді қоссақ, бізде 28,603 дейді. 28,603. Қалғаны осы сияқты шығады. Мен келесі есепке қарайын. 42-ші есеп. Төмендегі суретте координаталық сәуле бойында натурал сандарды қосу және азайту кескінделген мына жағдайда. Айырманың мәнін тауып, В және С нүктелерінің координаталарымен жазыңдар. В және С нүктелерінің координаталарымен жазыңдар дейді. Яғни А нүктесінің координатасы 27 болса, ол С нүктесінің координатасын табу үшін онда не істеймін? 27-ден азайтамын 9-ды. Сонда бізде С нүктесінің координатасы қанша шығайын деп тұр? 18. Б нүктесінің координатасын табу үшін сол 27-ден не істеймін? Азайтамын дейді 15-ті. Сөгізде бізде Б нүктесінің координатасы шығады қанша? 12. Келесі қосындының мәнін тауып, Д және Е нүктелерінің координаталарымен жазыңдар дейді. Д нүктесінің координатасы, онда бізге 27-ге 8-ді қоссақ қанша? 27-ге 8-ді қоссақ 35, Д нүктесінің координатасы. Е нүктесінің координатасы 27-ге 13-ті қоссақ, Е нүктесінің координатасы шығады, онда 27-ге 13-ті қоссақ бізде 40, иә? Бітті есеп, бітті. Келесі есепке кеттік.
логикалық есеп екен. Жерде жеті торғай жем шоқып жатыр, оның біреуін мысық ұстап алды, жерде неше торғай қалды дейді. Біреуін ұстап алса қалғаны ұшып кетеді, қалған алты торғай ұшып кетеді, қалмайды. Келесі есепке кеттік. 44-ші есеп. Әселде 10 марка болды, ал ардақтың маркаларының одан төртеуі кем дейді. Ардақта неше марка болса, әсел оған сонша марка берді. Әселде неше марка қалса, ардақ оған сонша марка берді. Сонда ардақта неше марка қалса, әселде сонша марка болды. Балалардың әрқайсында неше марка қалды? Бір жаңылтпаш есеп сияқты екен. Әсел, ардақ, бізде екі кейіпкер. Әселде 10 марка болды дейді. Ардақта одан төртеу кем. Онда төртеу кем десе, төртеуін аламыз, сонда ардақта 6 марка екен. Енді бізге не дейді? Ардақта неше марка болса, ардақта 6 марка. Әсел оған сонша марка берді. Яғни 10-нан 6-ны алып, әселде төртеу қалады. Ол кімге? Ардаққа сонша марка берді. Так, сонда екеуін жеке жазайын. 6 қол. Мына алтын әкеп мынаған берді. Сол кезде біз ардақта 12 болды, мынада 4-теу қалды. Енді әселде неше марка қалса, ардақ оған сонша марка берді. Әселде 4-теу қалды, ардақ оған 4-теу берді. Сонда әселде 8 болды, ардақ 4-теуін әселге берді, сол кезде ол 4-теуін азайтады, мында 8, 2. Сонда ардақта неше марка қалса, әселде сонша марка болды. Сонда екеуінде де 8, 8. Балалардың әрқайсында 8 маркадан қалды. Келесі есепке. 45-ші есеп. Темір жол бойымен Астанадан Көкшетауға дейін, Астанадан Көкшетауға дейін. Яғни мына жерге Астанадан Көкшетауға дейін. Астанадан Көкшетауға дейін 297 километр дейді. Ал Көкшетаудан Петропавлға дейін 110 километр кем, яғни 297-тен Көкшетаудан Петропавлға дейін 110 километр кем, яғни 297-ден 110-ды азайтамыз, яғни бірліктің астына бірлік, жүздікке жүздік, ондыққа ондық, жүздікке жүздік келді. Мында 7, 9, 8, 187 километр кем. Темір жол бойымен Көкшетау арқылы Астанадан Петропавлға дейін неше километр? Енді 187 мен 297 несеміз қосамыз Астанадан Петропавлға дейін табу үшін. 187 қосылған 297. Мұнда 7-ге 7-ні қоссақ бізде 14, 1 ойда 8, 9-ға 9-ды қоссамыз 8, ойдағымен 1, 2, 3, 4, 484 километрден жалпы. Келесі есепке кеттік. Мектепшілік концертке біздің сыныптан 3 оқушы қатысып өнерлерін көрсетеді. Олардың екеуі өлең айтады, біреуі билейді, яғни Айнұр мен Дана және Елдос. Әр өнерлерін көрсетеді. Олардың екеуі өлең айтады, біреуі билейді. Айнұр мен Дана әртүрлі өнер көрсетсе, Айнұр мен Дана екеуі әртүрлі өнер. Мынау мысалы үшін би болса, мынау өлең. Айырмашылық жоқ. Мынау немесе мынау өлең, мынау би. А бізде екеуі өлең айтады деді. Мына жерде мысалы мынау бойынша айтатын болсақ, мынау өлең, онда Елдос та өлең. Мынау би, бір би дедік бізде. Немесе мынау бойынша болса да, бір би, екеуі өлең дедік. Сонда Елдосқа екі жағдайда да өлең қалып тұр. Яғни Елдос өлең айтады. Келесі есепке кеттік. Шағын орманда 24 емен ағашы бар дейді. Көктеректердің одан 9 артық. Осы орманда қайың ағаштары емен және көктерек ағаштарының қосындысына тең. Шағын орманда барлығы неше емен, көктерек және қайың ағаштары бар дейді. Кеттік, онда табайық. Емен бізде
Емен 24 дейді. Көктерек. Көктерек. Көктеректердің одан 9 артық. Яғни мына 24-тен 9-ы артық. 24-ке 9-ды қоссақ бізде қанша? 33. Осы ормандағы қайың ағаштары, қайың ағаштары дейді. Емен және көктерек ағаштарының қосындысына тең. Емен мен көктеректің қосындысына тең. Яғни 24 пен 33-ті қосқанға тең бізде онда 757 ағаш қайың. Шағын орманда барлығы неше емен, көктерек және қайың ағаштары бар? Яғни емен 24, көктерек 33, қайың 57. А барлығын табатын болсақ, үшеуін қосайық. 24 қосылған 33, қосылған 57. 57 мен 33-ті қосатын болсақ 80, 90, 90-ға 24, 114. Қалада трамвайлар жүретін 4 жол бар. Бірінші және екінші жолда, 47 аялдама, екінші және үшінші жолдарда 60 аялдама бар. Үшінші және төртінші жолдарда 64 аялдама бар. Егер төртінші жолда 30 аялдама болса, бірінші жолда неше аялдама бар? Кеттік есептейік, я? Бірінші жол, екінші жол дейік, үшінші жол, төртінші жол, е? Бірінші жолды А, екінші жолды В, үшінші жолды С, Д әріптермен белгілі. Яғни теңдеулер арқылы шығарып үйренейік. Бірінші және екінші жолда 40 аялдама бар десе, біз А мен Б-ны қосамыз. А қосылған Б тең бізде 47 аялдама бар. Екінші және үшінші аялдама В мен С-ны қоссақ, бізде 60 аялдама бар дейді. Үшінші және төртінші С мен Д-ны қосатын болсақ, үшінші және төртінші жолда да 64 аялдама бар. Егер төртінші жолда 30 аялдама болса, яғни төртінші жолда 30 аялдама болса, бірінші жолда неше аялдама бар? Яғни мынау бойынша тауып-тауып барамыз, е? Мына жерден үшінші жол табамыз. 64-тен мына Д-ның мәні 30-ға тең, онда 30-ды аламыз. Сол кезде 34-те. Сонда үшінші жолда 34 екен. Енді мына С-ның мәнін тауып алдық, оны мында апарып қоямыз. Мында. Сонда біз Б-ның мәнін табамыз. 60-тан аламыз 34-ті. Сонда бізде 26 шығады. Мында 26 жол болды. Екінші жолда бізге біріншісі керек. Онда 47-ден біз мына 26-ны не істейміз? Алып тастаймыз. Сол кезде А-ның мәні шығады. 47-ден 26-ны алатын болсақ 21. Келесі есепке кеттік. Яғни бізде бұл А нұсқасында тұр екен. 21 аялдама. Шарлар тізбесінде қызыл, жасыл, көк және сары түсті барлығы 123 шар бар. Әріптерді енгізейік. Қызыл А әрпі болсын. Жасыл түсті шарлар Б әрпімен белгіленсін. Көк түсті шарлар С әрпімен, сары түсті Д әрпімен белгіленсін. Барлығы бізде 123 шар бар. Енді осы түстің барлығын қосатын болсам, А қосылған Б қосылған С қосылған Д-ны табатын болсам, енді барлығы 123 шар бар дейді. Енді бұдан шығатын нәрсе бізде енді келесі бөлімге кеттік. Ондағы қызыл түсті емес шарлар саны 94. Қызыл емес. Қызыл емес, қызыл емес. А емес. Яғни мына В С-ны қоссақ, В қосылған С қосылған Д-ны қоссақ бізде 94 дейді. Енді ше мында, енді
осыған а-ны әкеп қосса 120 шығады екен. Осы арқылы мен а-ны тауып ала аламын. Иә? А-ны табу үшін мен не істеймін? А тең барлық шарлардан 123-тен мына 94-ті алып тастаймын басқа шарларды. Сонда бізде қанша шығады? Так, 9 адам біреу кетті, 11, яғни 29. Яғни бізде қызыл 29 екен. Бізге сарын табу керек, сарыға дейін жетеміз, Д әрпін табуға дейін. Енді келесі сөйлем бізде не дейді? Жасыл түсті емес шарлар саны, яғни В-дан бөлік А, С, Д. А қосылған С қосылған Д бізде 81 шар дейді, жасыл түсті емес 81. Бұның ішінде В жоқ, яғни В-ны табуға болады. В-ны табу үшін біз барлығынан мынаны алып тастаймыз. 123-тен аламыз 81-ді. Сонда 2 42 шар бізде жасыл екен. Так, сынау қызыл жасыл жазып қойын жанына. Келесі көк дейді. Көк көк түсті емес шарлар саны 89. Көк жоқ, яғни А, В, Д. А қосылған В қосылған Д. Бұлар бізде 89 дейді. Бұл сыны табу үшін, яғни көк түсіні табу үшін тағы да барлығынан 123-тен аламыз 89-ды. Онда бізде шығады қанша? Так, 4, надан біреу кетті, 11 қалды, 11-ден 8 алсақ, 3, 34. 34 бізде көк екен. Келесі бізге нені табу қалды? Дыны табу керек, яғни сары түсті шарлар неше екен. Бізде таптық А, В, С. Ендеше мына үшеуін қосып, барлығынан алады екенбіз дыны табу үшін. Ендеше А, В қосылған сыны табу үшін мыналарды қосайын мен. 29, 42, 34. 29 қосылған 42 қосылған 34. Бізде барлығы шығады 60, 90, 96. 96-ға 9-ды қоссақ бізде 105. 105 не бар? 105 қызыл, жасыл, көк бар. Енді біз жаңағы мына сарыны табу үшін Д тең барлығынан аламыз 105-ті. Сол кезде бізде не шығады? 123-тен 5-ті так салсақ 8, біреу кетті, сонда 18. 18 сары бар екен бізде. Кеттік есеп, келесі есепке кештік. 3 шыбын мен 2 өрмекшіде 34 аяқ бар. 2 шыбын мен 2 өрмекшіде 20. Шыбында неше аяқ бар? Яғни 3 шыбынның аяқтарын және 2 өрмекшінің аяқтарын қоссақ бізде барлығы 34 аяқ бар. Келесі 2 шыбын мен 2 өрмекшіде бізде 28 аяқ бар дейді. Мында азайта салсақ болды. Сол кезде бізде өрмекшіден өрмекші алынады. Жоқ қой, 3 өрмек шыбыннан 2 шыбынды алсақ бізде 1 шыбын тең, яғни мына мүшелеп азайттық, иә. Сол кезде 34 аяқтан 28 аяқты алсақ бізде 6 аяқ қалды. Шыбында 6 аяқ. Енді бізге өрмекшіде неше аяқ бар екенін табу керек қалды. Мында бізде 1 шыбында 6 аяқ болса, 2 шыбында 12 аяқ. Мына бойынша таба салайық. Қосылған 2 өрмекші дейді. Тең 28 аяқ. 28-ден 12-ні алып тастайым. Яғни мына жақта 2 өрмек шығады. 28-ден 12-ні алып тастасақ бізде 16. 16 аяқ. Онда бізде 1 өрмекшіні табатын болсақ, 2-ге бөлем, сонда мында өрмекшін 1 өрмекшінде 16-тан 16-ны 2-ге бөлсек 8 аяқ. Яғни шыбында 6 аяқ, өрмекшіде 8 аяқ. Келесі есепке кеттік.
Осымен натурал сандарды қосу және азайту тақырыбындағы сабағым аяқталды. Көріп, қайталап, түсінбегендерің болса қайтадан басынан бастап көріңіз. Бірге шығарыңыз, біреуінде қарап шығарсаңыз, біреуінде қарамай шығаруға тырысыңыз. Сол кезде сіз үйренесіз. Рахмет.